Қатын тұрғанда Жаңбыршын сөйлемейді. Көтіңді тазалайын дедің бе, Жаңбыршын? Құрметті ағайын, қазіргі кезде халықтың көптеген наразылығын билікке, Тоқаевтың билігіне байланысты біз естіп көріп отырмыз интернеттік желілерден. Оған нақты себептер бар. Соның ең бастысының біреуі мынау Ресейдің бодандығына біздің қайтадан айналып бара жатқандығымызда тұр. Қазіргі таңда активтердің, энергетикалық нысандардың көпшілігі ресейлік компаниялардың қолында. Оның сыртында мына былтыр ғана 23 жылы дүние жүзіндегі ең үлкен уран шығаратын қазба орталығы Қазақстанда ресейлік компанияның атына өтті. Қазіргі таңда мінеки 3 бірдей үлкен тесті әрқайсысы 1 миллиард теңгеден тұратын ресейлік компанияның салуына рұқсат берілді. 5 конкурсы, 5 тендері. Ал енді оны көмірмен жанатын қылып, ескі технологиямен орыстар бізге жасап береді. Ал енді қазіргі уақытта мынау әлемдік жылынуға байланысты Дубайда мінеки өткен жылы 150 мемлекет қатысқан үлкен саммит өтті. Сонда мынау жер астынан шығатын энергия көздері, газ, көмір, мұнай пайдалануға келешекте тыйым салынады делінген. Ол барлық мемлекеттердің президенттеріне нұсқау берілген резолюция шығарылған. Соған қарамастан біз осындай қадамға барып отырмыз. Жақында ғана интернеттік желілерден оқыдым, мынау Атыраудың, Павлодардың нефтеперерабатывающий заводтары Ресейге өтеді деген хабарламаны. Яғни біз осындай үлкен объектілерді уже келешек Ресейдің қатарынан көретін боламыз. Аэропорттарында мысалы батыстағы оларда сатуға қазір қойылу үстінде, оған да ресейлік компаниялар көз тігіп отыр. Ал енді бізде қазір мынау атом электр станциясын салу жөнінде де көп темалар қозғалды. Бізді халықты қазір соған салуға бейімдеп, дайындап, пісіріп қойды. Келешекте егер оған шешім қабылдайтын болса, оны міндетті түрде ресей компаниясы салатын болады. Сонда біз мәңгілік ресейлік биліктің тәуелділігіне өтетін боламыз. Оның сыртында ең бір басты мәселе осы мінеки бір жылдың ішінде, 2 жылдың ішінде Ресейдегі мобилизациядан қашқан 2,5-3 миллиондай адам біздің Қазақстанға келіп кірді. Олардың барлығы да дендері сау, күш қуаттары бойында адамдар. Енді 5 жылдан кейін Қазақстанның азаматтығын алады олар. Ал енді келешекте сайлау болатын болса, олар бізге дауысқа қатысып, өзіміздің ішіміздегі бар бұрынғы 30-35% орыстардың ішіне мынау қосылатын болса, 50%-дан артық дауысты автоматически түрде анау Қырымдағы болған жағдай сияқты олар алып береді. Яғни келешекте бізге емен-еркін олар президент сайланатын болады, емен-еркін біздің депутаттарымыз сайланатын болады, емен-еркін біздің заңдарымызды өзгертетін болады. Осыған олар қол жеткізіп, осыны қазір бізге ішімізге ұйымдастырды. Былтыр бір тілші шетелдік пе білмеймін, Путинге сұрақ қойды. Неге мобилизацияға қашып кеткендерді жазалмайсыңдар деп. Сонда Путин айтады: "А еще надо разобраться, кто из них убегал, а кто по другим целям туда выезжал" деген. Европаның бір үлкен ақпарат орталығы хабарлады өткенде. Ресей мобилизацияны пайдаланып, Европаға көптеген өзінің агенттарын кіргізіп алды деп. Қазіргі таңда қарасақ мінекей, біздің ішімізде де небір блогерлар шықты, небір орыстың тілшілері шықты. Көріпкелдері пайда болды қазір. Өткенде анау Смаиловты ауыстыратын кезде Бектановты орнына отырғызды. Сол сәтте ана Смаиловты ол сондай бір қатты инициатива тудырған жоқ, ақ-көк деген әңгімелерді айтып біздің миымызға құйып, ана Бектановтың келуіне қуаншылықпен қарап, яғни ол Бектанов деген азамат жас жігіт, әзірге бұлардың айтқан орындайтын болады. Ал оларға табан тіреп мына елдің халықтың мүлкін басқа біреуге өткізетін адамдардың қажеттілігі жоқ. Ал енді қазіргі таңда қарасаңыздар, міне самый ключевой посттарға орыстың кадрлары келіп отырып жатыр. Міне Годунованы КТЖ-нің бастығы қойды. Яғни КТЖ саласында шешілетін сұрақтардың Ресейге қатысты мәселелері болатын болса, ол міндетті түрде соларға бейімделіп, солардың ыңғайына қарай шешілетін болады. Ал осы жақында ғана естідік мінекей, Канат Шарлапаев деген азаматы, Ресейдің гражданствосындағы азамат, Қазақстанның азаматтығын алған 22 жылы. Соны 23 жылы Қазақстандағы өнеркәсіп және құрылыс министрі тағайындаған. Ал оның әкесі Госдумада депутат, Единой Россияның мүшесі екен, Путиннің адамы. Енді мынау Скляр дегенде мінекей, біз правительствоны қозғалтып ала алмайды ешкім. Өйткені ол Тоқаевтың контролындағы адам. Яғни бізде ключевой сұрақтар барлығы ақырын жылжып солардың қолына өтуде. Бұлар емен-еркін уже іс-әрекетке кірісті. Кеулеп ішімізді әкетіп бара жатыр. Ол арандарын ашып алды уже. Дәмін татып алды уже. Мына қой қазақты, мал қазақты пайдалануға болады екен деген. Бұлар сенімге уже толық кірді. Ертең егер бізбен бір жағдай соғыс болатын болса, мына Туран әлемі бізге көмектеспейді. Себебі түркі халқы айтады: "Ей, қазағың, сен қайда қарадың? Сен соқыр болдың ба? Сен жаттың ғой. Бәрін беріп қойып" деген айтады ғой. Сонда біз қай бетімізбен олардан көмек сұраймыз? Мінеки, осы бір сұрақтың өзі тек қана Ресейдің бодандығына кіру мәселесі сенімсіздік антуға толық жетерліктей. Екінші сұрақ, міне халық безвизовый режимге қарсы болды Қытаймен ортадағы. Бірақ соны қоймай президент шешіп, осыған Қытайларды біздің ішімізге кіргізуге рұқсат алып берді. Анау Африканың ортасында ешқандай территориальный континент Қытаймен байланысы жоқ мемлекет Африкада Қытайды кіргізуге қарсы заң шығарып тастаған ғой. Бұның бәрі тегін емес қой, олар көріп отыр ғой. Әлемдік жаңағы тенденцияны қалай жылжып бара жатқан. Үшінші сұрақ, жер арендаға болмасын болса, меншікке шет мемлекеттің адамдарына, тұлғаларына берілуге болмайды деген бізде заң болған. 30 жыл бойы Назарбаевпен күресіп келдік мінекей. Ал бүгін қарасаңыз анау арыста Қытайлар жұмыс жасап жатыр. Халқымыз тұр, анау ауылдың қазақтары айғайлап қойып, көмек сұрап, биліктен көмек сұрайды, халық жетсін дейді. Ал көрсоқыр халық жатырмыз біз тыныш. Не бір қолдау көрсетпейміз, не бармаймыз. 400 сұрақ, мінекей, саяси тұтқындар Қазақстанда бар. Олар кім үшін сотталды, кім үшін түрмеде жатыр? Олар да әдейі ұстап отыр, бізге үлгі қылып, пример қылып, бас көтермесін мыналар деп. Анау Жыланбаев Гиннестің кітабына кірген адам. Анау Думан бауырымыз не үшін жатыр? Анау Ермек Жыланбаев не үшін жатыр? Осы біз үшін жатыр ғой, халық үшін жатыр ғой. Біздің теңдігіміз үшін, біздің әлеуметтік жағдайымыз үшін жатыр. Біз көз жұмып отырмыз мына халық. Ал Тоқаев болатын болса, мына биліктің өкілдеріне жағдай жасауда. Өзінің сөзін айтты ғой. Егер де биліктегі адам аса ірі көлемде пара алса да, оны ақтап шығаруға болады деген заң жүзінде уже бекітіп қойды. Бұлар мінекей биліктің ахуалын жасайды. Миллиардтар ақша кетеді. Анау халықтың қамын жегенде түрмеде жатады. Бұл қандай дегенге болады бұны? Бұл қандай президент осылай істейді? Халықтың одан кейінгі мінекей ең басты мәселе халықтың әл-ауқаты өте нашар қазір. Тұрмысы ауыр. Ауыл жердегі халықтар қайшылық тіршілік кешуде. Кейбіреудің нан мен шайға ғана қаражаты бар. Үйлер жанұялар бар. Балаларын оқыталмай отыр. Киім-кешегін кигізе алмай отыр. Қайыр тілеп жүр десек болады. Вот мінекей осындай жағдайда халықты қараңғылықта, жаңағы ауыртпашылықта ұстау билікке ол өте тиімді. Сондықтан да қазір заңдарды күшейтіп жатыр. Мынау жолдарға, қалаларға жаңағы видеокамераларды қойып, айыппұлдардың ауқымын көбейтіп, халықты бас көтертпеуге жол іздеп жатыр бұлар. Мінекей жақында ғана бір заңды тағы да дайындап парламентке жібермекші. Егер де жүргізуші машинаның жылдамдығын арттыратын болса, бірінші ретте оған 140 мың теңге штраф салыну керек деген. Егер екінші рет ол қайталанатын болса, 200 мың теңгенің ішінде айыппұл салыну керек деген. Ағатайлар халық оны қалай көтереді анау? Ол өмір бақи сол қарызын ақтаумен жұмыс істеу керек қой онда ол. Одан кейінгі бір сұрақ мінекей. Алтыншы сұрақ, Қазақстанда демократия жоқ деуге болады. Мүлде. Себебі демократиялық принциптер екі тұрғыда жүзеге асады. Біреуі ол депутаттардың өкілеттік арқылы, екінші мына сайлау кезінде. Бізде депутаттар 95-99% алдын ала дайындалған тізіммен өтеді. Сол депутаттар мына аудандық мәслихаттың, облыстық мәслихаттардың барлығы да жаңағы тізіммен келген адамдар, ол биліктің сойылын соған. Ол халықтың қанына олар ат салыспайды. Ол өз ахуалдарын ғана күйттеп жүрген адамдар. Қазір мына соңғы созывта парламентте саусақпен санап депутаттар кірді. Бірақ олар екі оттың ортасында отыр. Мына жағында халық, мына жағында билік. Дегенмен де біраз шаруалардың басын қайырып жұмыс атқарып отыр. Мына біздің қорқатымыз келешек. Оларды да осы парламенттен шеттетіп тастауы мүмкін бе деген үрей бар. Осыған қарасаңыз мінекей, ал енді сайлаулардың барлығы сайлау мәселелері. Ол биліктің өз қолында. Өйткені комиссия мүшелерін сайлау кезінде өздері түгел спискпен дайындайды. Содан кейін бюллетендерді өздері санайды. Қорытындыны жасайды. Хаттамаларды өздері толтырады, өздері орталық сайлау комиссиясына жібереді. Халық бұл жерде ештеңеге араласа алмайды. Бәрі өздерінің қолында. Яғни Қазақстанда мемлекеттік билік халықтың қолында емес. Конституцияның 3-ші бабы толықтай бұзылған. 100%. Сондықтан ағайындар, бізге қазір егер де бас көтермесек, пока мына Украина мен арадағы Ресейдің шиеленісі болып тұрған уақытта қазіргі билікті кетіріп, орнына халықтың қамын жейтін, бізді бодандықтан алып шығатын билік әкелмесек, біз кешігеміз. Ал енді кейбіреулер сабыр сақтаңдар дейді халықтың ішінде. Мынадан кейін қайдағы сабырлық ағатайлар ау? Сол сабыр сақта деп отырғанның өзі халық жау дер едім мен. Мынандай ахуалдан кейін кешегі анау әлеуметтік желіде жүр аналардың зар илеген үндері, ару қыздарымыздың көз жасы мінекей дауыстарын шығарып айғайлап халыққа үнін жеткізе алмай ішіндегі ашшылықтарын айтып жатыр. Солар бүгінгінің мәншүктері, солар бүгінгінің әлиялары. Ана бір әйел адамның айтқан сөзін құлақтарыңызда түріңіздерші. Ей қазақ, мынандай ахуалдан кейін, мынандай жағдайдан кейін, мынандай қиыншылықтан кейін неге бас көтермейсің? Неге мына билікті кетірмейсің? Бүйткен қазақтың мен басынан сыйдым деді ғой. Осыдан артық сендерге қандай сөз керек енді? Қандай сөз керек қазағым-ау? Бізден мына қырғыздар мықты екен. Өте мықты халық екен. Неше рет билікті билік басынан кетірді. Неше рет алып тастады. Табан тіреп тұрды. Қазіргі кезде оларда тыңдайтын үкімет, тыңдайтын президент бар. Қазіргі таңда олар даму үстінде. Соған бет бұрды. Біз әлі жан-жақ болып, кері тартып бірімізбен біріміз жүрміз. Осы мінекей қазақтың азап тіршілігі, тарихи азабы міне осы алауыздықта. Бір жеңнен, қол бір жеңнен бас шығарылмағандығымызда. Тоқаев болса ол, оның жағдайы түгел Москвада жасалып тұр. Коттеджі бар, үй-жайы бар, баласы сонда, отбасы сонда. Ол уақытша жүрген адам. Мына шаруа егер өріп шешілетін болса, ол Қазақстанда бір күнде тұрмайды. Ол қазақтың азаматы емес. Бізде енді бұл сұрақты шешуде ағайындар бір ауыртпашылық бар. Ол біздің халықтың сауаттылығының, саяси сауаттылығының төмендігі. Бірақ біз сол сауаттылықты таныта білуіміз керек. Атқа мінер азаматтар халықтың көзін ашып ұйымдастыруымыз керек. Мынау алауыздықты, сатқындықты тоқтатуымыз керек. Батыл түрде айтып, бірінші мынау саяси тұтқындарды шығарып, одан кейін мына биліктегі отырған жаңағы адамдарды билікке өткізуін, қайтадан сайлау өткізіп, президент сайлауын жүргізуді біз тез арада алдыға қоюымыз керек. Бір тудың астына бір көміз керек. Бірақ сол президент кім болады? Сол сұрақты қазір шешу керек. Біреулердің ұсынысы бар, мынау Жакиш келсін деген. Бұл жерде айта кетейін, жаңағы блогерлердің біреуі, тиянақтап тұрып әбден, орыстардың біреуі. Айт, Жакиш егер президент болатын болса, Ресей оған қарсы болады, ақ көк деп. Ресей өз жағдайын жөндеп алсын, бізге араласпасын. Мына блогерлар қиын болды, ішімізге кіріп алды міне ағатайлар. Несі бар ол Жакишта олардың? Кезінде Жакиш топтатып жүрген сол Ресейдің. Мына осы атом энергетикасы жөнінде Ресейге бермеген үшін топтатқан болатын. Өйткені ол елдің халқын жағдайын ойлап отыр. Егер де Жакишев болмаса тіпті Қажыгелдинді әкелу керек. Қандай да бір халықтың қамын ойлайтын ағатайлар кісіні тез табуымыз керек. Мынау қазақ билері, сіздер бет бұрыш жасаңыздар. Қазір мынау қазақ билерінің төріндегі отырған азаматтар екіге бөлініп алындар. Сендерді бөлгенде билік, орталарыңа жік салғанда билік. Кезінде компартияны да солай екіге бөліп тастаған. Абдилдиннің компартиясының ішінен Косыровтың партиясын бөліп алып шығып, кейіннен Абдилдиннің партиясын 2009 жылы конституция қайшылықтары бар деп мүлде шегеріп тастады. Алып тастады. Содан кейін барып Косыровтың партиясын құрып қойды. Сол сияқты мына билер алқасында сендерді екі жікке бөлді. Сендер мына бастарыңды біріктіріңдер. Халықтың жағдайын ойлаңдар. Осы мәселені егер шешпесе, билер алқасы сіздердің абырой билеріңізді ұлықтан келеді. Қазір міне белгісіз бір адамды апарып бұрын бұған қатысы шамалы кісіні отырғызған дейді. Бұған да біз қарсылық танытамыз. Сондықтан ағайындар, біз тез арада қолға алып осы сұрақты басымызды біріктіріп, орталықтарда кездестіріп, алқалы жиындарды өткізіп, қажет болған жағдайда тұрған елдерінен көмек сұрайық. Солардың мықты саясаткерлері бізге келсін, азаматтары келсін, шақырайық. Әлем қазақтары билерін шақырайық. Осылармен бірігіп жиналыс өткізейік. Қазақтың күйін күйттейтін біз шаруа шешуіміз керек. Бүгін шешуіміз керек. Өлімнен қорықпаңдар. Қазақтың болашағынан қорқыңдар. Ұйымдасайық. Сенем сендерге, халқым.